Altın bir akıp zor avuk. Altın bir akıp zor avuk. Suna atasak kozuna turada al şorbaşılığına jumus deyip. Bes balası var ki yenişe görük ya. Gazet taratuş üyüne dayın dalı batır konaklar kütüge. Atakayeva Zinarap. Birlik sap kozunda turat, kel almay oturur. Abdazimova Ulvike. Suna atada turat, bes balası var. Kiyo Kasım bir kere gel. Kiyo kel almay oturur, sirektir ben. Alım kolum var, sesin kül. Şez kazgan dalasında turadı, esep kizmetker, keşkeden kelip kalu kerek. Elman var sizden kıl. Kendi köpe sapkosunda duradı. Yek köpesi var. Abın kârı mı? Klaşa. Keşke de gelip kalan. Demek ki testlerinizde şıkan kişkentay karağızdıkın. Kişkentay karağızdık. Kadır tev. Ülken azamat boğan. O kızı bu kızı teyiriz. Abdurayimit Meyrambek. Polkovnik. Kızılorda kalasında zan hizmetkeri bol jumıs istedik. Atağı patpolkovnik, kasında kanşayım degen kelişek var. Kelişek bilek çıkar. Abdramanov Sarbas Nusambayoğlu. Jaŋa qorğandan sıvarışık bol jumıs istedik. Tört balası var. Kelişek Raykan men birge kelip otur. Kelişek jiberdiler kelişegin. Isayeva Asya. Кешке отырысқа келейін деп отыр Исаев Асия. Құстаубаева Азия. Қалайсыздар ғой? Көп нұсқаларың анасы, ауылдың әкімі, жақсы танисыздар. Жолдасы, көш жерде қазір айтамыз. Семеттер әк келе баяғыр, бар екен ғой. Кембай, Кембай ортаға шықсыздар кейін ғой. Кембай қайда Кембай? Ол, Керім құлыға сәуле. Талдықорған облысында тұрады. Бас бұғатыр болып істейді. Бес баласы бар, кешкеден келіп қалар деп отырмыз. Қыжырып қалжан. Алматы қаласында 20 жылдан бері қарай участковый инспектор болып жұмыс істейді. Атағы майор, қасында Атыраудың көрікті сұлу қызы Гүлмайра деген келініміз бар. Қан сұлу қызды көресіздер. Хансейтов Абдрахман. Хансейтов Абдрахман 11-ші класты бітіртіп жатыр. 10 жылдық кездесушілердің класс жетекшісі болып жатыр. 20 жылдықтың түлегі болып жатыр. Барлық қуаныш Абдрахманның үйінде. Абдрахманның 6 баласы бар, келіншегі Жанат өзі мектепте мұғалім болып жұмыс істейді. Тағы біреу болады сонда. Бәріміз Абдрахманның үйіне барайық. Қалқанова Бибайша. Екпінді де сауыншы болып жұмыс істейді. Бес баласы бар, Оразалы деген мықты күйеу бала бар қасында. Күйеу қайда? Дүйсенбекова Дариха. Өзген совхозында тұрады. Бес баласы бар, күйеуі Қасқырбай бас бухгалтер болып жұмыс істейді. Тұрлыбекова Аманкүл. Шымкент облысында тұрады, мұғалім болып жұмыс істейді. Кешкеден келіп қалатын шығар. Тайшықова Жаңыл. Шиелі қаласында тұрады, төрт баласы бар, күйеуі Серік осы ортамызда жүр. Отарбай Құлмақан. Құлмақан. Ауыл шаруашылық жұмыстарында істейді, қасында Нағима деген келіншегі бар. Нағима. Нағима ортаға, көрісінде келіншегі. Омарбеков Есенбек. Екпінді бөлімшесінде тұрады, бес баласы бар, сапқызы күріш егер. Келіншегі Гүлнар екпінді мектебінде мұғалім болып жұмыс істейді. Үйсінбекова Құрбанкүл. Қарғалы деген қалада тұрады бұл кісі. Бес баласы бар, өзі мектепте тәрбиеші болып жұмыс істейді. Салқынбаева Асия. Қарғалы қалашығында тұрады. Күйеуі Ералы мен екеуі біздің ауылдың Карима мен Мырзаны сияқты сол мектепте балдарға сабақ береді, оқытушы. Сыздықов Таңырберген. Жаңақорғанда автобазда бас инженер болып жұмыс істейді. Төрт баласы бар, қасында Күләйша деген келініміз бар. Қанымкүл. Әуелбек.
Шымкент облысы жағында тұрады. Товар келіп қалатын шығар. Балғабаева жаңа гүл Шымкентте тұрады. Деген жоқ па әлі? Битаварова Гүлзада. Битаварова Гүлзада жаңа құрғанда тұрады. Райфелезде бас бухгалтер болып жұмыс істейді. Екі баласы бар. Ал бағана ғана осыдан бір 5-10 минут бұрын еске түсіріп кеттік. Тағы бір оқушымыз Еділбаева Анаргүл. Тағы да еске түсірсек. Бір минут еске түсірсек. Орындарыңыздан бір тұрып отырсаңыздар. Ал, рахмет. Енді бұрау бөліп, ал класс жетекші болып егерлік жасаған ерекше болып. Ерекше бөлек. Мен осы тұрған мына 31 шәкіртіме сол кезде қоян қолтық араласып, ыстық суына көніп, тауқыметін тартып дегендей тәрбиеледім, қолымнан келгенше білім бердім. Бүгін мен соған риза болып тұрмын. Әсіресе осы 20 жылдық шәкірттерім менің мәңгі есімде келе жатыр. 20 жылдық шәкірттерім осы, тағы осы шәкірттер. Басқа шәкірттерім де бәрі жақсы ғой. Ал енді мәңдай терімді төккен осы 20 жыл шәкірттерім менің әлі есімнен шыққан жоқ. Аты да, фамилиясы да бәрі есімде тұрады. Және күні бүгінге дейін осы оқушыларым алдымнан көзінің кесіп өткен емес. Алыста кетіп бара жатса бұрылып келіп сәлем береді. Мың да бір рахмет. Өссін, өлсін, үбірлі шүбірлі болсын. Қазір барлық халқына қызмет қылатыр. Жаман емес. Алды енді жаңа айтылып жатыр ғой. Халық қалаулысына дейін барды, мемлекет басшысына дейін барды. Жоғары білімді заң қызметкерлері бар, есеп қызметкерлері бар, ауыл шаруашылық қызмет, медицина қызметкерлері бар. Сан салалы мамандықта қызмет етіп жатыр. Және барлығы қос-қос жұптасып жатыр. Сәбилерін өсіріп жатыр. Алды мектепте қазір 6-7 класқа кеп қалды. Осыларға тіпті 9 класқа, 13 класқа жақындап қалғандары бар. Осыларға ұзақ өмір тілеймін. Бақытты болсын. Еш уақытта жаманшылық көрмесін. Енді менің тілегім тек қана сол. Рахмет. Тағы да. Ал сол тап қолдың негізі қалаған ескірді бөлімшесінде біз бірінші класқа барған едік. Сол кезде бізде Кәденова Амангүл алғаш рет әріппені қолымызға ұстатып әріп танытып еді. Сол кісіге сөз беремін. Бірінші мен айтарым, мынау 17 күн бітіріп отқан оқушылар өзінің қалаған мамандықтарына түсіп бақытты болсын дейді. Алтын ұяларынан шыққаны. Мынау жас бүлдіршін оқушылардың алдымызда келіп отыр. Мына қазір маған мына әдия осы сияқты тұқын баяғы кездегі есіме түсіп отыр. Бұлар енді қазір жаңыл бірінші класқа келгенде жаңылда белі қазір семьяларымен келіп отыр. Сондықтан сол семьялар құтты болсын дегім келеді. Бұл оқушыларымды алдағы жаңағы дендері сау болсын, семьядан бақытты болсын, ешқандай жаманшылық көрмесін деп жаңа тілек айтқым келеді. Ал енді біздің ортамызда ұзақтан Астанадан келген Қыжырып қалған деген құрдасымыз бар. Сол оқушыларға өздерінің құрдастарына бір ауыз тілек айтыңыз. Ал енді мен де сіздерді мына мектеп бітіріп жатқан күндерімен құттықтаймын. Енді осы бітірмей тұрып сіздердің алдарыңызда сондай ой болды, арман болды, оқуға түседі деген бір ойға бір кездеге жетсек деген соған жетеміз.